Торғай өңірінен табылған тарихи бұйымдар жергілікті мұражайларға тапсырылды. Зерттеу нәтижесі көрсеткенде жәдігерлер сонау Сақ, Сармат дәуіріне тиесілі. Енді ежелгі бұйымдар музей сөрелеріне қойылып, өскелең ұрпақтың өз тарихын тереңірек түсінуіне мүмкіндік береді. Торғай топырағы талай тарих пен өркениеттің куәсі. Оны Қараторғай ауылы маңындағы Саба жерлеу ғұрыптық кешенінен табылған жәдігерлер дәлелдейді. 2017 жылы археологтар бұл маңнан қоладан құйылған 150 дана жебенің ұшы, қанжар, қыш ыдыстар және өзге де ірілі ұсақты заттар табады. Тыңғылықты зерттеу барысында жәдігерлер шамамен 2600 жыл бұрын қолданылды деген болжам жасалды. 2016 жылы бұл кісілер бізге Сармат дәуірінен қалған жәдігерлерді тапсырған болатын. Ал бүгінгі тапсырып жатқан құнды жәдігерлер бұл Сақ дәуірінен деп отыр. Тарихымызды тануда, өткенімізді білуде бұндай жәдігерлердің жалпы халық үшін маңызы зор деп есептеймін. Археолог Ахан Оңғарұлының айтуынша, Торғай өңірі аз зерттелген аймаққа жатады. Сондықтан 2018 жылы қазба жұмыстарын қайта жалғастырған. Оған арқалықтағы педагогикалық институттың студенттері де қызығушылық танытып, қолғабыс етіпті. Еңбектері зая кетпеді. Обаларды зерттеу барысында салмағы 33 грамм болатын алтын сырға мен қола айна тапқан. Археология жағынан Торғай өңірі енді ғана зерттеліп келе жатыр. Дегенмен де үлкен өркениеттердің бар екені анық. Бір ғана мысал 2018 жылғы зерттеулер барысында біз мысалы тапқан мына бір алтын сырғаның мысалы. Торғай өңірі бұл Сақтар мен Савроматтардың әлемінің арасында үлкен байланыс өңірі екені анық. Сырғаның мысалында Савромат Сарматтардың да өнерінің мысалы бар, яғни бұл салмақты сырға болып есептеледі. Сонымен қатар арнайы Сақтардың да стилі бұл жерде сақталынған. Ал тарихи жәдігерлердің жергілікті мұражайға табысталуына Бабалар ізімен экспедициясының жетекшісі Сапар Ысқақ бастамашы болды. Себебі Торғай өңірінде қазба жұмыстарын жүргізуге тікелей қолдау көрсеткен. Осыдан 3 жыл бұрын Торғай өңірінде біз қазба жұмыстарын бастағанбыз. Бұл жекеменшік қордың атынан. Одан 4 қорған қазылды. Соның үшеуінен жақсы жәдігерлер табылды. Ол ертең осында келетін адамдарға, оқушыларға, жастарға өзінің тарихын білуге, осы Торғай өңірінде болған бұрынғы замандағы адамдардан қандай өнер қалды, қандай із қалды, соларды білуге өнеге болуға тиісті өзінің тарихын білуге. Қазір енді мынау біздің президентіміз де айтып атыр, ұлы даланың жеті қыры деп. Соның ішіндегі бір қыры ол біздің тарихымыз. Ол мәдениетіміз, тарихымыз, соны білу керек. Қараторғайды сапқозына жетпей, содан бір 5 километр жерде Сармат дәуіріндегі обаны қаздырды. 2000-3000 жыл бұрын жасалған сырғаның, қарап тұрсаңыз, Торғай өнері, Торғай елінде осы аймақта қаншалықты жаңағы біздің өнердің дамыған, мәдениеттің дамыған, өркениеттің дамығанын көрсететін жәдігер. Соны мұражайға тапсырып жатыр. Табылған жәдігерлерге қарағанда бұл жерге батыр немесе сол замандағы ықпалды адам жерленген. Бірақ қазба жұмыстары барысында адам сүйектері толық табылмады. Осыған қарап, археологтар обалар ертеректе тон алған болуы мүмкін деген болжам айтып отыр. Дегенмен Торғай өлкесін зерттеуді жандандыратын болса, ғылымға белгісіз талай тың дүние табылатынына сенімді. Талғатбек Абдығожа, Самат Бекбатыров, хабар 24, Торғай даласынан.